Полиция қызметінде дөрекілікке, біліксіздікке жол берілмейді. Мұнда өз ісіне адал және кәсіби дайындығы жоғары азаматтар ғана қызмет етуге тиіс. Шын мәнінде жұмысына салғырт қарайтындар әлі де бар, ондай қызметкерлерден еш ойланбастан арылу керек. Өткен аптада Ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісіне қатысқан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев дәл осылай деді. Бүгінгі халықтың тыныштығын күзетіп жүрген құқық қорғау органы қызметкерлерінің жай-күйі, қызметі мен қауіпсіздігі бүгінгі тақырыбы. Армысыз көрермен, студия қонағымен таныс болыңыздар. Жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығының орынбасары, полиция полковнигі Мейір Демеубаев. Мейір мырза, қош келдіңіз. Алдымен мынау қымғуыт уақыттарыңызды, қызметтеріңіздің арасында алтын уақытыңызды бөліп, бүгін студиямызға келіп, сұхбат беруге келісім бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Полицияның бір аты сақшы. Індет өршіген сәтте алғы шепте жүрген сол сақшыларымыз қазіргі карантин уақытында өздері қалай сақтанып жүр? Бұл әрине үлкен мәселе. Департамент басшылығының алдында тұрған негізгі мәселелердің бірі. Осы індеттің жеке құрам арасында тарамау үшін қазір барлық шаралар атқарылып жатыр. Оның ішінде мына барлық жеке құрам қазіргі күнде бетперделермен, арнайы қолғаптармен, костюмдармен бәрімен қамтамасыз етіліп жатыр. Барлық ғимараттарға әрбір этаждарына антисептиктер орнатылған, кіреберісте ғимарат күзетіне қойылған қызметкерлердің барлығы осындай арнайы құралдармен жабдықталған, костюммен бар отырып, барлық санитарлық тәртіптің бәрі орындалып жатыр. Сіз және сіздің әріптестеріңіз толық осы бетпердемен қамтамасыз етілді ме? Ол өзінің қалтасынан ба, жоқ жаңағы осы орган қызметкерлеріне тегін таратты ма, берді ма, жағдай жасалды ма жалпы? Әрине, осы төтенше жағдай жарияланғаннан бастап, елімізде наурыз айынан бастап, әрдайым әрбір қызметкерге, әрбір қызметке таратылып отыр. Бұл құралдардың барлығы бетперде бәрін уақытымен алып жатырмыз. Бұл жағынан ақша бөлінген, қаражат бөлініп, тиісті құралдардың бәрі алынып отыр. Бұл жағынан мәселелер туындаған жоқ. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Сондықтан студия қонағына қандай да бір сұрақтарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар. Ал студия қонағы тағы бір мәрте қайталап өтейін. Жергілікті полиция қызметі басқармасы бастығының орынбасары, полиция полковнигі Мейір Демеубаев. Мейір мырза, енді мынау сіздермен қатар алғы шепте сол алдыңғы саптың басында тұрған ол бірінші біздің ақ халатты абзал жандар болды. Содан кейінгі кезек өздеріңіз жүрдіңіздер. Етене халықпен араласып, төтенше жағдай кезінде бізде тосқауыл бекеттер қойылды. Соның барлығының басы қасында осы халықтың қауіпсіздігі үшін бір адамдай қызмет еттіңіздер. Сол уақыттарда блок бекеттер дейміз ғой, жаңа тосқауыл бекеттерде күні-түні қызмет еткен қызметкерлердің бәріне бірдей үстемақы төленді ме? Ол кісілердің еңбегі еш болмай қалды ма? Қалай төленеді? Қанша мөлшерде төленді және? Дұрыс айтасыз, осы төтенше жағдай жарияланған кезде 16 наурыздан бастап Алматы облысында жалпы 140 бекеттер, санитарлық бекеттер қойылды. Ол санитарлық бекетте жаңағы дәрігерлермен, медицина қызметкерлерімен бірге біздің қызметкерлер тәулік бойы қызмет атқарды. Ол күнделікті арнайы реттеп қою тізімі жасалып, сонымен қызмет атқарды. Соған байланысты, жаңа өзіңіз айтқандай, медициналық қызметкерлермен бірге біздің қызметкерлерге де үстемақы төленді. Ол үстемақының көлеміне келетін болсақ, әрбір қызметкерге бір айлық жалақы көлемінде төленді. Бар осы үстемақыны төлеу үшін барлық қалалық аудандық басшылар өздерінің ұсыныстарын жолдады. Кімдер қызмет атқарды, кім қай жерде тұрды, дәлелдейтін құжаттармен барлығын берді. Сол қызметкерлердің барлығы үстемақымен марапатталды. Мұның алдында әлеуметтік желіде жаңағы қызметкерлердің, жаңа құқық қорғау органдарында жүрген, сол салада жүрген азаматтардың жұбайлары, я болмаса туыстары әлеуметтік желіге салып жатты. Сол дәл сол уақытта тосқауыл бекетте тұрған қызметкерлер ғана алды да, ол күні жаңағы өзінің қызметіне түспеген, демалып жатқан азаматтар алмай қалды деген. Қаншалықты рас осы? Енді бұл мәселе көтерілді. Yeah. Департамент бастығы өзі қарады, қалалық аудандық басшылармен. Бұл жерде кім сол бекеттерде қызмет атқарды,
солардың барлығына берілді. Я бір алмаған қызметкерлер болды. Мысалы, ол сәуір айында тұрып со жерге беріп жатқан кезде оның тәртіптік жауапкершілікке тартылған қағаздар болды. Яғни ол заңға сәйкес емес, ол тәртіптік жауапкершілікке тартылған қызметкерге ол төленбейді. Ол мерзімі өткеннен кейін, 3 айлық мерзімі болса, ол жаңа тәртіп шешілгеннен кейін барып, сол кезде бірақ алатын болды. Сол үшін кейбір сондай сұрақтар болды, бірақ ол бәрі қаралып, дұрыс шешім табылды деп айтамын. Енді мынау екінші толқын келе жатыр дейді, біз осыған дайын болуымыз керек дейді. Сіздердің қызметкерлеріңіз, сіздердің басқарма қалай жұмылдырылып жатыр бұл іске? Дайындық қалай? Қазір енді басқа облыстарды қарасақ, бекеттер бүгінгі күннен бастап қойылып жатыр. Бізге оны санитарлық дәрігердің қаулысы әлі шыққан жоқ, бірақ біз енді жаңа айттық қой, бірінші кезеңінен өттік, біз көрдік, қазір қалай болу керек, қай жерге қою керек екенін бізде тәжірибе бар. Қазір біз ең бірінші жаңа құралдармен жабдықталып, сол жағын жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Нақты бірақ қашан қай жерге қоямыз, қалай болатынын белгісіз, қалай санитарлық дәрігердің қаулысы шығады, соған сәйкес жұмыстарды жүргіземіз, ұйымдастырамыз. Менің ойымша біз дайынбыз деп ойлаймын. Енді оның бәрі бірінші эпидахуалға байланысты ғой. Дұрыс айтасыз. Біздің өңірде статистика қалай құбылады, соған байланысты тосқауыл бекеттер болмай қойсын деп тілейік. Жалпы енді қазір бұл уақытты білесіз, елбасына күн туған өте қиын қыстау уақыт. Дәл осы уақытта жұмыстан қысқарып жатқан, жалпы мен қоғамды айтып отырмын, азаматтарды айтып отырмын, жұмыстан қысқарып жатқандар бар. Жаңағы мынау кезексіз демалысқа жіберіліп жатқандар бар. Қымбатшылық бір жақтан қысып жатыр. Мұның барлығы бізде жаңағы ұрлық қарлықтың, я болмаса қылмыстың көбеюіне сеп болып жатқан жоқ па? Статистика не дейді біздің өңіріміздегі? Қазір енді карантиндік шаралармен бірге қылмыстардың алдын алу жұмыстары да үздіксіз жүргізіліп жатыр. Осындай карантин болды екен деп жұмыс тоқтаған жоқ қой. Барлық жұмыстар әркім өзінің міндеттерін атқарып жатты. Учаскелік полиция инспекторлары алдын алу жұмыстарын жүргізді. Жедел өкілдер қылмыстарды ашумен. Енді статистикаға кеп тоқталатын болсақ, биылғы жылы қылмыстың барлық түрлері азайған. Жалпы қысқаша айтсам, облыс көлемінде қылмыстардың саны 35-4%-ға төмендеген. Оның ішінде ұрлық, пәтер ұрлығы, мал ұрлығы, бұзақылық, көшедегі тонау қылмыстардың барлық түрлері төмендеп отыр биылғы жылы. Өсуіне ол жол берілген жоқ. Соны жанұялық тұрмыстық салада болатын қылмыстарда көп тіркеледі. Облыс басқа республика көлемінде алсақ, кейбір облыстарда сол өскен. Ал нақты Алматы облысына келетін болсақ, бізде жол берілген жоқ. Былтырғы жылмен салыстырған кезде төмен болып тұр қылмыстардың саны. Отбасылық ұрыс керіс, зорлық зомбылық, жаңа әйелдерге қарсы, балаларға қатысты жаңағы болған жағдайлар саны азайды ма? Саны азайды. Мен бүгінгі күні айтайын, кәмелетке толмағандармен жасалған қылмыстар саны 2-2 есеге төмендеп отыр. Ал жанұялық тұрмыста жасалатын қылмыстардың саны көп болмаса да 5-6%-ға төмендеді. Дәл қазір енді өзіңіз білесіз, қай сала болмасын, біз тағы да бір әлемді тыңдайтын болдық, ол әлеуметтік желі. Әлеуметтік желіге сіз білмейтін, біз білмейтін кез келген ортадан қандай заңбұзушылық болады, қай жерде жаңағы құқығы тапталып жатады, барлығын әлеуметтік желіге жүктеп сала қояды. Қазір мен сөзімді жалғастыратын боламын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайын. Содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш, көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Менің де осы күйім полиция қызметкері еді. Иә. Салға бізде 30 сентябр күні премиясы 77800 теңге. Бірақ та соның 38000 теңгесін қайтарып алды. Мен лично өз қолыммен кассе болып кетіп, начальник отделдарына жинап бердім. Күйім қызметкерлерге хабарласты. Барлығы да солай жинап бергені белгілі болды. Сіздер ешқандай анонимді анкета алмайсыздар ма? УВД көріпті сонда. Көрермен, сіз қай өңірден хабарласып отырсыз? Талдықорған қаласы. Талдықорған қаласы. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Үстем аққа қатысты. Бұл сұраққа жауап берейін. Жалпы бұл мәселе көтеріліп пе? Дәл осылай болып пе? Бұл мәселе полиция департаментінің жеке қабылдауында телефон арқылы осындай хабарласып айтылған бұл мәселе. Ол бойынша бізде өзіндік қауіпсіздік басқармасы бар ғой. Сол өзіндік қауіпсіздік басқармасына тапсырма беріп, сол айтылған бөлініске барып, жаңағыдай анкета қабылдап, кімнен кім жинады, қалай жинады тексеру жұмыстары жүргізілді, бірақ бұл дәлелін таппады. Департамент бастығының өзінің нұсқауы бар. Барлық жерлерде бастықтар өздерін тексеріп, бұл жерде бастықтың орынбасарлары бар, бөлім басшылары бар, командирлер бар, командирдің орынбасары бар, солардың әрқайсымен тексеру жұмыстарын ұйымдастырды.
Бірақ менің білімімше, бүгінгінге дейін бір факты орын алған жоқ. Демек, ешкімнен ешқандай төленген үстемақы қайтарылып алынған жоқ. Ондай факт болған жоқ. Көрерменіміз бәлкім қателесіп айтып тұр дегіңіз кеп тұр ма сонда? Мен нақты қазір айта алмаймын. Өйткені бұл жергілікті полиция онымен бұны тексеру жұмыстарын жүргізген жоқ. Өзіндік қауіпсіздік басқармасы тексерді. Менің ойымша ол әлі дәлелденген жоқ. Біреу действительно осылай жинап алған мынандай кісі деп сол кісіге қарсы қылмыстық іс или басқа да шаралар қабылданып жатқан ондай дерек орын алған жоқ. Енді жергілікті полицияның жаңағы тексерісінен кейін бұл кісілер енді қазір айтып тұр жоғалды деп қазір кімге барып шағымданады? Оны кімге айтады? Полиция департаментіне келіп, өзіндік қауіпсіздік басқармасына келіп, нақты кім жинап алғанын жаңа айтып тұр, өз қолымен берген десе, келіп, арызын жазып тіркесе, әрине шара қабылданады. Нақты дәлелмен? Нақты дәлелмен заң шеңберінде. Жақсы, көрерменімізге түсінікті болды деп есептейік. Қадірлі көрермен, естеріңізге сала кетейін. Біз жарты сағат уақыт көлемінде тікелей эфирде боламыз. Сондықтан студия қонағына қандай да бір мазалап жүрген сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар және WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдаңыздар. Біз міндетті түрде оқитын боламыз. Бүгінгі студия қонағына жеткіземіз. Иә, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, бұл қуантарлық жағдай. Шынымен Алматы облысында бізде мынандай жағдайға қарамастан қылмыстың жаңа деңгейінің түсуі, азаюы еліміз бойынша да бұл 38%-ға қысқарған екен. Десе де жаңағы сөзім жалғастырайын, әлеуметтік желіні айтып қалдық қой. Сол әлеуметтік желіге жалпақ елге, мұқым елге таныс айтыскер ақын Жандарбек Бұлғақов бір жазба жүктеген еді. Тура осы біздің Талдықорған қаласына қатысты. Экранға назар аударыңыз, соны көріп алайық, содан жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайындар, мен қазір Талдықорған қаласы көрсетіп қояйын, Ілияс Есенберлин атамыздың атына берілген көшенің қақ ортасында тұрмын десем де болады. Жетісудың табиғатын көрсетейін деп отырғам жоқ. Дәл осы көшеде өзімнің әке шешем, көрші қолаңдарым, жерлес жекжат ағайын бауырларым тұрғандықтан біраз халықтың өтініш бұйымтайымен осы видеоны жазып отырған жағдай бар. Өкінішке орай осы алақандай ғана көшемізде бір айға жетер жетпес уақыттың ішінде 4 бірдей қылмыстық оқиға орын алды. Дүкен тоналды, дүкен ештеңе емес, мына қатар-қатар тұрған үйлеріміз араға апта салмай тоналып жатыр. Оның ішінде менің де үйім бар. Күні кеше ғана тағы бір көршіміздің үйі тоналды. Кешкі 8:30 уақытында үйде ешкімнің жоқтығын пайдаланып бір ұйымдасқан қылмыстық топ киімі бардың киімін, ақшасы бардың ақшасын алдымызда қыс келе жатыр, үйді жылытатын пеш, батарея, құдай сақтасын не бар, қолына ілінгенін дымын қоймай сыпырып келе жатқан бір ұйымдасқан қылмыстық топ бар. Құдай бетін аулақ қылсын, егер жаңағы ұйымдасқан қылмыстық топпен бетпе-бет кездесіп қалатын жағдай болса, кісі өлімімен аяқталуы әбден мүмкін, қан төгілуі әбден мүмкін. Бірақ кім кімді өлтіреді, оны бір Құдай білсін. Үйін қорғап жатқан адам ба, жоқ жаңа қылмыскерлер бұдан да үлкен қылмыспен аяқтай ма мына істің соңын білмедім енді. Сондықтан мына жұмысты бір жағына шығарыңыздар, халық сіздерден өтінеді және сұрайды, арнайы ізгесушілер жібересіздер ма? Енді қаламыз өзі қат жүгірсең қаладан шығып кететіндей алақандай қала ғой, оның ішінде бір көшеде ғана болып жатқан жағдай. Ізгесушілер жібересіздер ме, күнделікті рейд жасайсыздар ма? Осыны бір шешімін табатын уақыт болған сияқты, әлде жаңағындай үлкен қылмыспен аяқталғанын күтуіміз керек пе? Талдықорған қаласының полиция департаментінің басшылығына және қызметкерлеріне сұрақ. Сіздер нақты не істеп бере аласыздар осындай жағдайда? Жандарбек Мырзаның бұл сұрағы түсінікті шығар. Қалай жауап береміз? Мен енді айтып отырмыз ғой, қылмыстардың саны түсіп жатыр, жаңа пәтер ұрлығы, мал ұрлығы бәрі азайды деп. Десе де жоқ дей алмаймыз ғой, бар. Десе де енді қылмыс жоқ деп айта алмаймын ғой мен. Әрін жолын кестік, тіркелген жоқ деп, сол үшін айтам, ол бар, орын алып жатыр қылмыстар. Кейбіреулері ашылып жатыр, кейбіреулері ашылмай қалып жатыр. Енді жаңа бұл кісінің айтып жатқаны, менің ойымша ол Талдықорған қаласына тіркелген шығар, мен қазір нақты айта алмаймын. Егер тіркелген болса, ол жедел уәкілдер жұмыс істеп жатыр деген сөз. Ал бұлардың алдын алу жағына келетін болсақ, Талдықорған қаласында бұрын мына жер үйлер орналасқан жерлер бар ғой, бұрын ол жерлерде бейнекамералар болмаған. Кейінгі кезде осы бейнекамералар орнатуға көп көңіл бөліп жатыр. Мына сіздер естідіңіздер ғой, жаңағы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауында да бір жерде көрсетіп айтып кетті ғой, қазіргі күні жаңағы цифровизация дейді ғой, бейнекамералар санын арттыру керек дегенге.
Сол үшін сонда мына Талдықорған қаласында да жүріп отырмыздар. Бүгінгі күні 900-ге жуық камера орнатылған Талдықорған қаласында. Нақты мен жаңа Кесемелінің көшесінде бар ма жоқ па оны айта алмаймын. Но бірақ енді ойлаймын Талдықорған қаласы жұмыс жасап отыр. Бұл шешімін табады деп ойлаймын. Бұл енді жаңа Жандарбек мырза айтып жатыр, бір айда 4 қылмыс тіркеліп дейді. Бұл сондай бір айдың ішінде полиция қызметкеріне я болмаса учаскелік инспекторға келіп жүгінбеген халықтың салғырттығы ма, жоқ сол маңайды жаңағы барламай жүрген біздің учаскелік инспектордың салғырттығы ма? Қалай баға береміз бұған? Мен енді өзім ойлаймын, егер ұрлық орын алған жағдайда әрбір азамат барып полиция басқармасына барып арыздану керек. Учаскелік полиция инспекторында жүктемелерінің бәрін өздеріңіз білесіздер ғой. Олар өзінің әкімшілік аумағын аралайды, халықпен кездеседі. Но бірақ бәрін қай үйде қалай болғанын білмей қалуы да мүмкін. Егер келіп полиция басқармасына келіп арыз жазса, ол жерге учаскелік полиция инспекторы да жедел уәкілде жаңа тергеу тобы толығымен шығып, мән-жайды бәрін анықтап тергеу амалдарын жүргізеді ғой. Менің ойымша бұл тіркелген қылмыс болу керек. Ол қарасы қалды. Жаңа бір сөзіңізде учаскелік полициялардың жаңағы жүктемесін айтып қалдыңыз. Мәселен, біздің учаскелік полиция өз міндетіне жатпайтын мәселемен де айналысатын сияқты. Мысалы, көшеде жабайы саудан алайық. Алақандай ғана жерде отырған бір шемішкесін сатып отырсын, я болмаса жаңа үйінен жапқан банкісін алдына қойып, өзіндік күнелту мақсатында отырған бір қариямызға полиция қызметкері барып хаттама толтырып жатады. Тиісінше келесі жақта үлкен қылмыс болып жатады. Болмаса айдалада біреудің тастап кеткен қоқысына хаттама толтырып жатқанда біреуді біреу өлтіріп, біреуді біреу сабап жататындай жағдайлар тіркелетін шығар. Біз осы шынымен ақ учаскелік полициялардың жүктемесін тым асырып жіберген жоқпыз ба? Реформа не дейді? Реформа құрылды ма? Айтып жатырмыз ғой, жүктеме учаскелік полиция инспекторына көп деп, енді учаскелік полиция өзінің әкімшілік аумағында қылмыстардың алдын алумен де, оларды ашумен де, құқық бұзушыларды анықтаумен де. Мейір мырза, осы жерден сөзіңізді бөлейін, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырсақ. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз. Талдықорған қаласында 5-ші микрорайонның апланы пункті айтайын деп едім. Тыңдап тұрмыз. Өзім 5-ші микрорайонда тұрамын, өткенде штрафқа керек болып, участковый оларға жолы қоядым. Сол кезде барлық участковыйларда 11 участковый отыр, бір апланы пунктта. Бір кішкентай кабинетте и алдыларында бірақ компьютер. Мен сол жерге жұмыспен тездетіп баруым керек болған, бірақ мен сол жерде 2 сағат тұрдым. Соны қалай түсіндірсеңіздер болады. Рахмет, көрермен сауалыңызға. Сауал түсінікті шығар. 5-ші шағын ауданындағы жаңағы учаскелік пункт дейміз ба, иә? 10 адамға бір компьютер дейді. Хабарыңыз бар ма бұдан? Хабарымыз бар. Бұл учаскелік полиция пункті Қонаев көшесінің бойында орналасқан. Бұрын ол ғимарат тек учаскелік полиция пункті болып саналған. Кейін Талдықорған қаласының басқармасы 2 бөлімге бөлді. Сол кезде батыс қалалық бөлімі, шығыс деп. Сол батыс бөлімі сол 5-ші учаскелік полиция тірегіне кеп орналасты да, кабинеттер саны азайып қалды. Бүгінгі күні бұл мәселе көтеріліп жатыр. Соңғы 3 жылдың ішінде, осы содан бөлінген 3 жылдың ішінде Талдықорған қаласына 4 учаскелік полиция тірегі салынды. Өйткені жаңадан ашылып жатқанына аудандарға сол жерлерге салынған. Бұл мәселе әлі шешімін тапқан жоқ, бірақ бұл департамент басшылығын бәрімізге мәлім. Алдағы уақытта жеке ғимарат беріледі. Ол жерде енді жаңа бір компьютер деп айтып тұр ғой, енді ол бір компьютер болғанда сол жерде сол кабинетке біреу қойылған, бірақ ол жерде басқа да кабинеттер бар. Арасында кабинетке де кіріп жұмыс жасап жатыр деп ойлаймын. Жаңа компьютерге жұмыс тоқтап жатқан жоқ. Но бірақ Мейір мырза, арада шешеміз. Иә, жан айқайын естідіңіз. Бұл жаңағы сол полиция қызметіне жүгінген азаматша болуы мүмкін. Бірақ енді десе де 21-ші ғасырда бір учаскелік пунктте 11-дей полиция қызметкерінің бір ғана компьютерге қарап, сағаттап жаңағы арызын қабылдай алмай отыруы шынымен миға қонымсыз дүние сияқты. Бір мәселе айтып кетсем, рұқсат болса, барлық мәселелер шешіліп жатыр демейміз ғой, бірақ учаскелікке қазір жағдайлар жасалып жатқанымыз бар жерде айта аламыз. Облыс әкімдігінің көмегімен 2018 жылдан бері
182 учаскелік полиция тірегі салынды. Басқа жерлерде мүлдем ондай ғимараттар болмағанда. Оның бәрі уақытымен, мерзіммен бәрі шешіліп жатыр ғой. Бұл нақты қазір талдықорғандық шешілмей тұрғанмен, басқа жақта осы кісілер сияқты айтты ғой, бізде ауылымызда учаскелік полиция тірегі жоқ деді ғой. Сондай ауылдарға салынды. Кейбір жерде әкімшіліктің ішінде бір кабинетте отырып осылай деген болған. Ол жерді шешілді. Бұл өзінің жаңа кестеге сәйкес бәрі шешіліп келе жатқан мәселе. Бұл нақты осы талдықорған шешілмей тұр, бірақ бұл да алдағы уақытта шешіледі. Иә, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бір сұрағым бар еді. Осы 2019 жылы заряд поселокта кража болды, үйімізді тонап кетті. Жаңағы бәрін шығарып алып кеткен ғой. Сонымен өтенайдың участковына келіп заявление жаздық. Ол кісілер келді, следовательдермен бәрі келіп еді. Біз табамыз деді, сонымен ертеңіне келді, дедік. Ол кісілер тағы машинені тауып берді жаңағы. Келіп, базарға барып сатқандар машинені бір кісілер тауып берді. Сонымен өзім ойлыста отырып, сол қарасам өз заттарым тұр екен ойлыста. Сатқан адамдарды да тапты. Сонымен қалған затым жоқ, не ұрысталған жоқ. Сонымен қалған затым сонымен қайтарылмады. Сол сұраққа қалай жауап бересіз? Жақсы көрермен, сауалыңызға рахмет. Сұрақты түсіндім, бірақ енді мен бұл сұраққа жауап бере алмаймын. Өйткені тергеу, қылмыстарды ашу, қылмысты тергеу, ол жаңа тергеу басқармасына, криминалдық полиция басқармасына жүктелген, ол қылмыстық істі көрмей, онымен таныспай, мен жауап бере алмадым. Мейір мырза, жаңағы учаскелік полициялардың жүктемесіне қайтып оралсақ. Шынымен артық жүктеме беріп жатқан жоқпыз ба? Бұл қалай, бұл мәселелер қалай шешімін табады? Я болмаса, жоқ, жаңа учаскелік полицейлер оны орындауға, ол жүктемені алып жүруге толық мүмкіндігі бар ма? Осы сұраққа жауап берсеңіз. Қазір учаскелік полиция инспекторлары ішкі істер министрлігі бұйрығымен жүктелген міндеттердің барлығын атқарып жатыр. Әрине, ішінде несвойственный деп орысша айтқанда сондай жұмыстар бар ғой. Оның мәселелері қазір қаралып жатыр. Осы жақында қазір барлықтарыңыз білесіздер, мына президенттің жолдауынан кейін де реформа енгізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы реформа барысында бәріне талдау жүргізіліп, ондай мәселелер шешіледі деп ойлаймыз. Біз өз ұсыныстарымызды бердік. Республика бойынша департаменттердің ұсыныстары түсті, қаралып жатыр. Оны нақты мен қайсысы екенін тоқталмай-ақ қояйын. Но бірақ жақын арада реформа барысында өзгертулер енгізіледі деп жолға қойылатын болады. Жақсы, енді мынау ішкі істер саласындағы қызметкерлердің тұрғын үй өтемақысына жыл сайын 15 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді екен. Мемлекет басшысының айтуы бойынша 1 қаңтардан, яғни жаңа жылдан бастап тағы да 10 миллиард қосылады деп жатыр. Біздің өңірде бұл мәселенің шешімін қалай тауып жатырсыздар? Жалпы мемлекет тарапынан қандай да бір әлеуметтік қолдаулар бар ма? Бұл бірнеше жыл болды. Біріншіден бұл жаңа криминалдық полиция тергеу басқармасына, республикалық бюджетте отырған қызметкерлерге көтерілген болатын. Өткен жылдан бастап учаскелік полиция инспекторлары мен патрульдік полиция қызметкерлеріне төленіп жатыр. Осы енді жолдаудан кейін келесі жылы қазір бұл да енді реформа барысында қаралып отыр ғой. Келесі жылдан бастап барлық қызметкерлерге осындай төленеді деп қаралып отыр. Нақты әлі шешім қабылданған жоқ. Шешім қабылданды, бірақ не болған жоқ. Келесі жылы нақты белгілі болады. Жаңашылдыққа бет бұрған біз қашанда президентіміздің, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мырзаның айтқанын алдыға тартамыз ғой. Сол өткен аптада ғана өткен жаңағы ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісінде дәл осы учаскелік полицияларға қатысты айтқаны бар еді. Экранға назар аударыңыз, бір тыңдап алайық. Нужно вести с людьми открытый диалог. Знать, чего они ждут от местной полиции. И всегда оказывается рядом, когда нужна помощь. По-другому добиться доверия казахстанцев у нас не получится. Повышение доверия граждан к правоохранительной системе остается ключевым элементом проводимой реформы. Ең бір өзекті мәселе осы деді. Халықпен етене жақын араласатын, я ашық диалогқа баруымыз керек деді. Жыл сайын сіздің әріптестеріңіз, өздеріңіз аттестациядан өтеді дейміз ғой, жаңа спорттық, тактикалық сынақтан өткізесіздер. Бірақ әрбір қызметкердің мынау
ішкі істер қызметкерінің ішкі мәдениетін қадағалайтын біреу бар ма? Әрине, ондай жаңа өзіңіз айтқандай, 3 жылда бір жаңа қызметкердің өзінің лауазымына сәйкес келе ма, өзінің жұмысын қойған тапсырмаларды орындау жұмысын тексеру үшін сынақтан өтеді. Ол жерде жаңа заңды біле ма? Ол жерде заңның өзі бөлінеді, конституция, ішкі істер органдарының заңдары, құқық қорғау органдары қызметі туралы заң, сол жағынан барын біледі. Оның физикалық қалай дайындығы, оның бәрі бақылауға алынған арнайы басқармалар бар бізде департаментте, сол мәселелерді көтеріп қарайтын. Ол жағынан бары. Ал енді ішкі мәдениеті, адамдармен қарым-қатынасы, тіл табысу жөнінде кімдер жұмыс жасайды? Біздің учаскелік полицейлермен. Әрбір полиция қызметкері ғана емес, бүкіл мемлекеттік қызметкерлер халықпен сөйлесу мәдениеті бәрін білу керек қой. Әрине. Әдет қорып кодексі бар. Әрбір жұмысқа кірген адам 3 күннің ішінде онымен танысады. Сол жерде қалай болған, соның бәрін сол заң шеңберінде жұмыс жасау керек. Ал енді мынау әрбір полицияға күнбе-күн хаттама өткізуге тиіс деген талап бар шығар. Және бұл былайша айтқанда енді план тапсыру. Бұл уақытта жаңағы қандай да бір мөлшері бар ма? Сен осыншама қылмысты бір күнде ашуың керексің, осыған міндеттісің деген сынды. Әсіресе осы учаскелік полицейлерге қатысты. Хаттама толтыру, осынша хаттама деп айту ол дұрыс емес. Ол хаттама толтырады, ол анықталған жағдайда құқық бұзушылық. Учаскелік полиция инспекторы өзінің әкімшілік аумағында қылмыстардың алдын алу керек, құқық бұзушылықтың алдын алу керек. Анықталған жағдайда қылмысты тіркеу керек, ашу керек, құқық болса хаттама толтыру керек. Ал ол есеп беру кезеңінде қаралады. Мысалы осы учаскелік инспектор осы айдың ішінде қандай жұмыс атқарды деген сұрақ болған кезде аумағында 5 қылмыс тіркелген, оның 4-і ашылды, 1-і ашылмай қалды. Оны ашу үшін учаскелік полиция инспекторы не істеді? Мысалы осынша бұзақылық тіркелді, бұзақылық болмау үшін көшеде сен қанша хаттама толтырдың деп сондай сұраулар болады. Ал бірақ нақты сен бүгін хаттама толтыр деген ол дұрыс емес. Енді бізге мынау WhatsApp әлеуметтік желісіне де келген хат бар екен. Уақытымызда шектеулі. Мен біреуін оқып үлгерейін. Сәлеметсіздер ме, Қарасай ауданы Рассвет дачасы дейді. Үй тоналды, ұрылар ұсталды. Полиция қызметкерлері істі қозғамай отыр. Қауқарсызбыз, бізге көмек керек. Барлық дәлеліміз бар. Жағдай төмен отбасы, қорғансыз жанұя. Прокуратураға да шағым жаздық, үнсіз. Не істей аламыз? Біздің жанайқайымызға, ашынған үнімізге құлақ асатын кім бар дейді. Бұл жерде айтып кетейін, егер арызы тіркелген болса, Қарасай аудан полиция басқармасының басшысына бару керек. Немесе қазіргі күні полиция департаментінің бастығы генерал-майор Күдебаев мырза әр апта сайын жұма күндері тікелей эфирге шығып, арыз шағымдар қабылдайды, өтініштерді қабылдайды. Сол жерге хабарласып, өзінің арызын айтуға болады. Енді ол кісі прокуратураға хабарласып деді ғой. Соған қарағанда заңсыз ештеңе жоқ шығар. Ол ашылмауы мүмкін қылмыс. Бірақ прокуратура барып тексеріп қарағанда оның жұмыс нәтижелері болу керек. Аудан басқармасы ол арыз бойынша не істеді? Әрине. Кімді әкеліп тексерді? Қандай жұмыстар атқарылды? Бәрі ол болу керек. Мейір мырза, уақыт бөліп келгеніңізге тағы да алғысымызды білдіреміз. Сізбен біз айтатын мәселе бір хабардың аясын әрине сыймайды. Алдағы уақытта тағы да осы студияда кезігеріміз деген үміттемін. Істеріңізге қашанда береке берсін. Сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерге айтарыңыз болса, бір ауыз мархабат. Айтарымыз міне қазір облыс аумағында көтеретін мәселе, облыс аумағында участок жедел алдын алу іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Сол іс-шара барысында барлық учаскелік инспекторлар өздерінің әкімшілік бекітілген әкімшілік аймақтарын аралап, әрбір тұрғынмен кездесу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сол жерде қандай мәселе бар? Егер өзіңізде болса, жаңағы ұрлық мәселелері, немесе сол сіз тұратын аумақтарда проблемалық мәселелер болатын болса, сол учаскелік полиция инспекторына нақты айтып болады ғой. Кейбіреулер барып арыз жазбаса да, сол жерде бірақ білетін. Сондай болса, учаскелік полицияларына бәрін жеткізіп, мәліметтер берулеріңізді сұраймыз. Үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, бүгінше осы тәртіпке бағынған құл болмайды дейді Бауыржан Момышұлы бабамыз. Ендеше бәріміз заң аясында ғана қызмет етіп, заң аясында ғана жүріп тұрайық. Аман болыңыз, келесі эфирде жүздескенше.